Саламатсыздар ма? Сайлау алдында оппозиция біріге ала ма? Біз бүгін Азаттық Лайф хабарында Қазақстандағы оппозициялық ұйымдар, оппозициялық белсенділер, олардың соңғы уақыттардағы жасап жатқан әрекеттері мен жұмыстары туралы талқылап көрмекпіз. Азаттық студиясында бүгін жазушы журналист Мырзан Кенжебай Мырза және Ақиқатшы СДП жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясы төрағасының орынбасары Тазабек Сәмбетбай Мырза. Сонымен қош келдіңіздер. Алдымен Мырзеке сізге сауал. Жалпы өзі Қазақстанда оппозиция бар ма сіздің ойыңызша? Жазушы, журналист ретінде сіз бір көресіз бе журналист? Оппозицияны көресіз бе Қазақстанда? Жаңа кім қасым жаңа өзің арқылы оппозиция біріге ала ма дегеннің ойыма мен сапата алды. Өзі Қазақстанда оппозиция бар ма өзі? Әңгіме соны айту керек. Сіздің ойыңызша бар ма? Менің ойымша Қазақстанда оппозиция жоқ. Ешқандай да оппозиция жоқ. Ол былай біздің қазақтар қазақым ойлайды оппозицияны біреу-бір кішкентай өзі оппозиция деген қарсылық деген сөз ғой енді. Қазақта біреу кішкентай сын айтса, билікке мін айтса, ойбай мынау оппозиция екен деп ойлайды. Ол оның оппозиция бәрін оппозиция болмайды ғой. Мен өзім мына саясатқа саясаткер емеспін енді жазушы болғаннан кейін бірақ айтуы мына ақын адам елдің біздің мына жазушылар одағы деген кезінде ненің қазақтың елдің ұлттың трибунасы еді ғой қазір бәріміз өте пассивный болып қалдық бірақ мен сонау бір жылдары мына Қажыгелдин мырзаның 21 век деген газетінде корреспондент болып істедім мен 20 сол кезде бізге мен ойладым мынау не екен жаңағы нағыз оппозиция екен деп ойладым бірақ ақшаны жақсы төлеп тұрды бізге сөйтіп жүрген кезде біздің бастығымыз Бигелді Ғабдуллин деген болды біз ойымызға келген жаздық айттық президент сынадық сөйтсек ол оппозиция кейіннен түсініп отырсам аяғында ол Бигелді Ғабдуллин бізді тастатты шетелге Вашингтонға кетіп қалды біз қалдық қайтып оралды қайтып оралды содан кейіннен ойлап қарасам біз енді күн көрісін бардық қой ол оппозиция деген сол Қажыгелдин бастаған сол кезде біздің оппозиция деп жүргеніміздің өзі жоғары билік жақтағы атқа мінгендердің өздерінің арасындағы бір біріне яғни сіздің ойыңызша қазір Қазақстанда оппозиция жоқ оппозиция жоқ қазір Тазабек мырза сіз жалпы ұлттық социал демократиялық партиясы яғни саяси ұйымның басшыларының бірісіз төрағаның орынбасарысыз сіздер оппозициясыздар ма әлбетте жалпы бар ма сіздің ойыңызша оппозиция партиясы Ақиқат партиясы болсын алдымыздағы көріп отырған түрлі сындарлы жағдайларға өздерінің баламалы бағдарламаларын ұсынып жатқан қазіргі билікке оппозиция болып қарсы өздерінің уәждерін айтып заңды жолмен билікке келеміз деп білдіріп отырған заңды ұйымдар өте көп оппозициялық бағытты ұстанатын біздің одақтас басқа тараптар да бар жалпы ұлттық социал демократиясы да осы өзінің принциптеріне осыған дейін яғни оппозиция бар адал болып келе жатыр әлбетте бар ол Қазақстан ішіндегі оппозиция Қазақстан сыртындағы оппозиция өкілдері молынан мол ол жақын уақыттары қазіргі билік жүйесі өзгеріс болатынына айқындалып келе жатқан жағдайда оппозицияның одан сайын күшейіп одан сайын баламалы бағдарламаларын жасап алдағы өтпелі кезеңдерге дайындалып жатқанына көрінеді яғни оппозиция барсын ал оппозицияның әрекеті ол немен білінеді тек қана былай пікір білдіру сынаумен ғана ма оппозицияның жұмысы мысалы сіздер нақты қандай оппозициялық әрекетке қатыстыңыздар соңғы уақытта ешкім ешкімнің шешесі баламды оппозиция деп тумайды оппозиция деп дайындайтын мамандық орталығы жоқ оған өзінің саяси қоғамдық көзқарасы бар позициялық адамдардың бәрі жатады тіпті белгілі бір саяси ұйымға жатпаса да бірақ Қазақстанның жағдайында әлбетте оппозиция бар біз білеміз халықтың арасында қаншалық наразылықтың өршіп келе жатқан экономикалық саяси дағдарыстардың салдарынан көптеген ел арасында қоғамдық топтар арасында кландар арасында осындай наразылық өршіп отыр олар әрқайсысы өзінің саяси ұйымын құрып қазіргі билікке балама ретінде қазіргі билікке сыни пікірмен де әрекеттер жасайды одан да басқа оппозицияның көптеген формалары бар солардың бәрін Қазақстанда пайдаланып жатыр ақиқат жасады соңғы уақытта қандай митингіге қандай наразылық шарасына қатысты жалпы ұлттық социал демократиялық партиясы түрлі кезеңдерде осы митинг мәселесіне әртүрлі жағдайда әртүрлі позициямен келіп отыр әлбетте оппозициялық партияның көптеген формалы кешенді жұмыстарының ішінде митингі де соның формаларының бірі болады біз де сол партияның ішінде көптеген митингінің жақтаушылары мол біздің
партия мүшелері болды? Партия мүшелері болды. Партия жетекшілері көрмедік. Болған жоқ. Партия мүшелері болды. Болған жоқ. Әлбетте болды. Біз митингіге барып жүрген адамбыз ғой. Біз митингіге барып жүрген адамбыз. Кез келген митингіде алып қарайтын болсақ, соңғы 1 мамырда толық барыңыздар. Ол митингіде жоқ дегенде ол ЖСДП барды ма? ЖСДП барды. Жоқ дегенде ол Қосановты көрген жоқ. Мониторинг жүргізушілері, зерттеу жүргізушілері соның сіз формада айтып тұрсаңыз, сол митингіде басқа ғой. Енді ұйымдастыру мәселесін айтуда ол басқа. Қазір оқсын тоқтамай сөйлейді ғой. Тоқтасай шен, процесс ма? Енді сіз басқа жаққа бір парадасыз ғой. Мен сізге нақты ақпарат бергім келіп отыр. Сен тоқтасайшы. Қазір бір сөзіне таңғалып отырмын. Қыландар арасындағы наразылықты оппозиция деп отыр. Ол не сөз ол? Қандар арасында болсын, түрлі формада қазіргі билікке жат, билікке қарсы, билікке балама болам деген саяси ұйым оппозиция бола алады. Ол біз өзімізге теліп отырмыз. Онда мысалы қазір оппозициядан жоқ деп айту абсурд екенін мен айтып отырмын. Оппозиция жоқ екенін мысалы келтірейін бе қазір? Ал келтіріңіз. Мысалы келтірейін. Мысалы оппозиция болса, мысалы кімді кеше осы мына жаңа форум Қазақстан деген құрған кім? Жаңа Қазақстан. Құрған кім? Оны құрып отырған Қазақстанда белгілі қоғам өкілдері, қоғам белсенділері. Оны біздің білуімізше ол Қажыгелдінің идеясымен құрылып отыр. Ақиқатта сол. Қажыгелдің басында болды. Енді кеше. Бұл нақты ақпаратта шын ақпаратқа сай емес, бірден айтамын мен сізге. Мысалы, кім жаңа кеше Қажыгелдінің несінде оппозиция дейтіндей мен Қажыгелді кім екенін сіз жақсы білесіз өзіңіз. Қажыгелдімен кеше кездесіп келдіңіздер. Басқа да қоғамдағы қоғамдық саяси бағыт ұстанып өзінің пікірін білдіріп жүрген азаматтар әлбетте білемін. Мен Қажыгелдіні сіз оппозиция деп ойлайсыз өзіңіз. 10 жылдан артық осы оппозициялық қозғалыстамын. Оппозициялық қозғалысының ішінен зерттеп жүрмін. Жеке танимын. Қажыгелдін әлбетте бүгінгі билеуші жүйеге қарсы оппозициялық тұлға. Қарсы болған оппозиция мен Қажыгелді мен кім тазы мен сенің көр жақсылау білемін. Қажыгелдінің кезінде мына сөзің есіңізде шығар. Мен алып премьер қалқоздарды, ауылдарды құртқанын айтпай қояйын енді. Қазақстанға малдың керегі жоқ, Австралиядан алдырамыз деп оның бәрі. Қажыгелді кезінде былай деді, ол Россиядан кетпейміз деді. Бүйтеді, егер Россия есігінен кіргізбесе, біз спортшысынан кіреміз деді. Тап осылай айтты мінекей. Ол бір. Екіншіден, Қажыгелдін КГБ-нің адамы екенін екінің бір біледі. Ал КГБ-нің Қажыгелдін сайлауға араласты деген сөз, біздің сайлауымызға Москва араласып отыр деген сөз уже. КГБ. Ол бір. Екіншіден. Ол жетіше. Мен бір мәселе айтқым келеді. Бұл үшін жауап беруіңіз мүмкін. Мырзеке, Тазабек, жеке тұлғаға қатысты әңгімені Москваға келіп, шетелде Бельгия келіп жатты. Москваға келіп жатқан кезде біздің не керек, одан Хитрин бас прокурор. Хитрин Қажыгелдінге барып та сөйлесті. Ол өзі келетін болды деп қайтып келді Қажыгелдінің арға кетіп қалды. Осы неге бізде оппозицияға қатысты әңгіме болса, жеке оппозициялық тұлғаға қатысты әңгіме болса, неге біз үнемі оны КНБ-ның шпион екенін, КНБ-ға жұмыс істейді екенін, ақорданың жобасы екен деген сөздер айта бастаймыз. Бірақ нақты дәлелдеріміз өте аз болады. Мысалы, мен сол кезде жұмыс істеп жүрген кезде, Қажыгелдінің 21 газетінде жұмыс істеп жүрген кезде, мысалы, бізге бәрі айтты, ол кісі ол КГБ-ның адамы деді, ол үкімет белгілі нәрсе. Бәрі айтты, дәлеліңіз бәрі айтты деген сөз. Бәрі айтты, ол сол дәлел. Тазабек, сіз айтыңызшы, мысалы. Бізге бұндай негізсіз, Михаил Симайдың абсурдный айыптау жағдайында, мен сізге айтайын, сол кезеңді еске алатын болсақ, 2000 жылдардың басынан бері сол Қажыгелдінің басқа да көптеген оппозициялық азаматтар үстінен үлкен қылмыстық істер қозғалды. Ол қазір де жүріп жатыр. 10 жылдан артық қылмыстық үкім тағылды. Ешқандай негізсіз, заңсыз, әділетсіз. Жеке тұлғаға қатысты. Қазірдің өзінде Мәскеу дейсіз. Ол қалай Мәскеудің агенті болады? Ол батыста тұрып жатыр. Ол Ұлыбританияда тұрып жатыр. Оны көптеген батыс елдерінің азаматтары еркіндік азамат деп мойындады. Оған саяси бас бостандығын берді. Басқа да азаматтарымыз бүйтіп жүр. Нағыз күресіп жүрген азаматтардың сөйтіп балтаны шығарып айыптаулар тағып, біз оппозиция өзінен де қозғалысты әлсірету ма сіздердің мақсаттарыңыз? Сіздерде де оппозиция болды. Сіздердегі мен ешқандай партия жоқ, мен халықтың атынан. Әрине, сіз диванда отырсыз, нақты бір ұйымға барып іс әрекет жасаған жоқсыз. Нақты бір сен айқайламай сөйлесеңізші, позиция білдірген жоқ. Өйткені сіз айта берсін, жала жауып отырсыз. Сондықтан мен көңілімнен толмаймын. Мен идеямда, идеологияме мен толықтай сенемін. Иә, ал Мырзеке, сізге сұрақ. Мысалы, Әміржан Қосанов 21 жылдан бері мен танимын. Әміржан Қосанов
таныды, иә? Мен де танимын. 21 жылдан бері Әміржан Қосанов мысалы бір жерде жұмыс істеді ма, қызмет істеді ма? Ол қалай күн көріп отыр? Халыққа қызмет етті, оппозиция қозғалысы жүргізді отырып, ол халыққа жауап берді, қалай күн көрді? Қызмет етті. Оппозиция сізге толықтай өзінің құпияларын бәрін ашып бере алмайды. Оппозиция дегеніміз мысалы ұлттық деңгейлі конспирация. Қаржымызды, бәрін мүмкіндіктерімізді сізге көрсете алмаймыз. Мен де аш адамға ұқсамаймын. Мен де белгілі бір өзімнің көріп отырмын. Тағдыр адам баласы жұмыс істеп, мына қиын заманда 21 жыл жұмыс істемей семьясын асырау үшін ол бір керек, ол бір түсініксіз білімі, біліктілігі, өзінің қабілеті жетеді. Өзінің семьясын асырауға, жұмысында асырауға. Қазақстанда жұмыс жоқ деп айту мүмкін емес. Жоқ, сен білімің тамақ асырауға жетеді ме? Есектің артын жусам да, тамағыма жетеді. Қосам болсын, қажы келдім болсын, күнін көреді. Мәселе ол емес. Қалай күн көріп отырсың? Қазақстан отыр ғой. Азаматтарын қалай күн көріп отыр деп отырмын ғой. Қиын күн көріп отыр. Жағдай оңай емес. Қиын тартып алды. Қиын күн көріп отыр. Еуропаны аралап нағыз ұрында қиын көрсе. Еуропаға мен де бардым. Мен де Париждан қазір келіп отырмын. Оны ақшаны қайдан алдың? Оны есігі жауын айтамын. Ол ақшаны қайдан алдың? Қандай айтамын? Бұл өте құпия нәрсе. Мен сізге қазір өте құпия. Өте құпия. Мен сізге қазір менің жағыма өтуіңізді сұраймын. Біздің оппозиция қозғалысқа келіңіз. Қосын ішінен көріңіз. Сізге бір нәрсе ұнамаса өзгертіңіз. Мен сіз үшін ғана қазір қасым үшін емес, бүкіл аудитория үшін емес, КМБ үшін емес, оппозиция үшін, бірақ сіз үшін сол құпияны ашайын. Алашы. Қазір қараңыз. Парижде өткен үлкен конференцияға Қазақстанның оппозициядағы бағыт ұстанған азаматтар жиналды. Одан да бөлек басқа тараптар да қатысты. Отандастар деген қордан барды. Отандастар деген қордан. Отандастар қордан барған жоқ. Кім барды? Кім радионың бастығы? Ол қазір ол жерде. Отандастар радионың бастығы Медет. Бұрын істеген, бұрын істеген. Оның қайда істегені маңызды емес. Қазіргі позициясы маңызды. Ол отандастарды басқаратын Абдухаев. Керек жоқ болса мен қоямын мұнда. Ал таза қараңыз. Осы Қазақстан ішіндегі азаматтар бар. Сырттағы азаматтардың басы қосылды, үйлестірілді. Қазақстанның сыртында өте құпия жағдай, бірақ мен ашам, бізде құпия жоқ. Бұдан арғы құпия болмасын. Қандай құпия? Қазақстанның шетел оппозициясы, Қазақстанның бюросында деген дұрыс бар. Серік Медетбековті сіз білесіз бе? Сол азамат өте белсенді азамат. Қоғамда Еуропада Қазақстанның қазіргі жүйесімен келіспейтінін білдіріп күресіп жүр. Сол жерде ол үлкен еңбек атқарған. Осыған дейін де ол үлкен ұйым құрды. Сол ұйымға Қазақстан ішінде, Қазақстан сыртындағы, Қазақстан болашағы үшін деген азаматтар қаржылық көмек беріп, сол Париждегі конференция ұйымдастырылды. Париждегі конференция ұйымдастырылды. Үлкен Риц Харлтанда үлкен миллиондаған қаржылар қажет етті. Парижде конференция. Еуропада орташа деңгейлі еуропалық азамат 5000 евро қойды. Табады. Француз. Мұны қойдым мен, болды. Жарайды, кешіріңіз. Сөз беріңіз. Енді мен жауап беріп отырмын ғой. Жоқ, Тазабек, қысқаша жауап беріп үйрейін. Бір рет мен бір Амантай Қажыдан репортаж, Қалтай Мұхамеджанов, мен Амантай Қажыдан осындай интервью алдым жіберіп, тап осылай қайтып қашып кеткенмін. Жоқ, сіз айып етпеңіз. Жақсы, басқаша. Амантай Қажы ма? Мырзеке. Мен сізге айттым, Серік Медетбеков, Загром Бюро. Серік Медетбеков шетелдегі ұйымы ұйымдастырды. Ұйымдастырды, өткізді. Жақсы. Қаржыны солар бөлді. Ол заңға қайшы емес. Мырзеке, сізге сұрақ. Саған не болған соншама? Мырзеке. Кешіріңіз, айта беріңіз. Мырзеке, сізге сұрақ. Иә. Жарайды. Тазабек жас, жаңадан партияға келген, жалындап тұрған саясаткер азамат. Сізге сау. Сіз біраз дүниені көрдіңіз, біраз өмір көрдіңіз. Ол жастың сайлауы, ол жастың сайлауы. Оппозиция деген кезде неге осы жазушылар мүлдем тыс қалып қалады осы? Осындай қоғамдық саяси істерден? Мінекей. Біз санаулы адамды ғана көреміз. Санаулы адамды ғана көреміз. Оппозиция біздің енді жазушылар одағына айт, мен мүшесісін деп отырсың ғой енді. Сен мүшесісің. Енді жұрттың бәрі айтады, мына сенен басқа неге ешкім қатыспайды дейді. Жазушылар одағы 22 жыл бойы Нұр Отанның филиалы сияқты болды. Жазушылар одағын 22 жыл бойы Нұрлан Оразалин басқарды. Бір ауыз мына болып отқан билікте елдегі жағдайға, қайыршылыққа, әділетсіздікке мынау оның қарсы жазушылар одағы бір адам бұрын ол мысалы кеше коммунистік партияның кезінде кеше Ғабит Мүсіреповтер басқарып тұрған кезде, Әнуар Әлімжановтар басқарып тұрған кезде жазушылар одағы мына халықтың трибунасы. Трибунасы сияқты сөйлейді, парламент сияқты. 22 жыл бойы жазушылар басып тастады.
Нұротанның қады бұны... Яғни... Басып таста, енді жаңадан жарыстарын жаңа өзгерсі жақында ғана келді. Бұлар енді әлі күнгі дейін бұрынғы жарыстарын қарызынан да құтылалмай атыр, несінен әлі күнгөрсі өзіні өзі келіп не талмай атыр. Бірақ соның өзінде қазы келе сала бұлар кеше айтып, мұна елді аралап, мұна әдеби өлке тану деген жаңа нелер ашып, сөйтіп ат. Әлі күнгі дейін дұрыс, біз әлі дұрыс бір құрылтайымызды тұрсын жоқ біз әлі күнгі дейін. Сондықтан енді Құдай қаласа бұрын биліктің қарамады. Яғни сіздің өзіңіз үміт бар, иә? Үміт бар, үміт бар. А бірақ Қазақ әдебиеті газетінің бір шама журналистері дүркін-дүркін мысалы Тоқаев туралы не пікірлерін жариялап жатыр. Әміржанды берген жоқ па? Әзір байқамады. Бұл неден? Ол сол Жазушылар одағының газеті мысалы. Қазақ әдебиеті газеті. Мұны енді ол... Бұл неден деп ойлайсыз? Оны қайдан білемін? Кездейсоқ өздерінің пікірі шығар, иә онда? Мүмкін, оған мен дәл жауап бере алмаймын. Мырзеке, онда арға кеттік. Әңгіме, меніңше, мен біраз құрған сценарийім бар, сол бойынша келейік. Енді сайлау жақын қалды. Сайлау алдында оппозиция, енді кез келген елде оппозиция саяси ұйымдар өздері бірігіп жатады, топтасып жатады, бір альянс құрып жатады дегенде, иә? Сіздің ойыңызша, Әміржан Қосановты жақсы білемін дедіңіз, иә? Мысалы, Әміржан Қосановтың төңірегіне оппозициялық ұйымдар, оппозициялық тұлғалар, оппозициялық белсенділер топтаса ала ма сіздің ойыңызша? Топтасып жатыр ма? Олды былай бізде қазынандай. Қазір біздің мына жаң Тазабек дұрыс айтты. Үлкен бір өзгеріс келатқан арас. Ары кетсе бір екі жылда үлкен өзгеріс болып кетеді. Сол кезде халық мына ол өтпелі кезеңнің өзі ол жаңа қоғамға өтпелі кезеңде халықтың істерімізді біз ана мысал келтірейін мен. Кеше біз мына Жазушылар одағының басшылығын өзгертетін кезде ойбай қайткенде де мынадан құтылып алайықшы. Тезірек өзгеріс болсыншы дедік. Қазір мына біздің қазақтың интеллигенциясы стап сойып тұр. Мына Қосанов болсын, Әбіләзов болсын, мейлі кім болсын. Бірақ әйтеуір мына 30 жылдан бері халық шаршатқан, елден айырған, жерден айырылған, байлықтан айырылған, тілден айырылған, дінімізді бөлшектеген әбден мына биліктен құтылайықшы деп қазір халыққа сол әр сәргіге түсіп отыр. Сондықтан бәрі сөйтіп отыр. Халықтың ойы сол. Сондай жағдайда халық өзі әйтеуір тек мына биліктен құтылайықшы деген сондай жағдай. Осындай жағдайда Әміржан Қосанов тұлғасының төңірегінде жалпы оппозиция біріге ала ма? Бірігіп жатыр ма сіздің ойыңызша? Жоқ, бірігіп жатыр. Байқауыңыз қалайсыз? Өйткені Әміржанға сенімсіздік көрсетіп жатқан көп. Көп сенімсіздік көрсетіп отыр Әміржан. Мысалы, Әміржан осы уақытқа дейін қайда болды, не істеді? Ол бұл мемлекет ісін сынға бір қой үшін айтқанда да. Енді мысалы, мен бүгін Фейсбукқа жаздым. Не айтты? Мысалы, кеше біреулер зарлап атыр. Қазақстанда, мұна кеше КСРОқтан тарап кеткен республикалардың ішінде, Қазақстаннан басқа бірде-бір елде Ресейдің полигоны жоқ дейді. Полигон жоққы соған. 5-4 жерді Россияның полигоны бар екен дейді. Соны дейді, мұна неге айттайды бұл, ең болса, мұна неге түсіп атып. Халық қазір шынын айтқанда, ана енді әлгі еш бір кандидатқа сеніп отқан жоқ. Оныншы айту, болар болмашы ғана Әміржан бір қазақылығы бар жігіт қой деп, амалда бір жіптің үшін ұстағысы келеді, әйтпесе Әміржанға түгіл сеніп отқан ешкім жоқ оған. Жақсы, мен шартты түрде қазіргі сайлау... Ең сенбейтін бір себебі бар. Сенбейтін бір себебі бар. Әміржан ұлт тағдырынан түсіп отыр. Ұлт тағдыры. Ал ұлт тағдыры мен жақсы білем. Ол дос көшім мемлекеттің ашып әлгі неправительственная организация. Ол оппозиция ретінде үкіметтің мемлекеттің биліктің ашып қойған ұйымы. Әміржан сол биліктің ашып қойған ұйымынан түсіп отыр ғой. Оны қалай мен оппозиция деп айталам. Жақсы. Қазір мен осы жалпы ұйымдарды былай немесе белсенділерді шартты түрде былай бөлген болар едім. Байкотқа шақыратындар. Жоқ, тыныш қана байкот жасау керек дейтіндер. Бірінші. Сосын митинге шақыратындар жоқ. Тек қана апта сайын митинге шығу керек дейтіндер. Бұл Қазақстан тыйым салынған ҚДТ ұйымы Әбіләсовтың позициясы дейік. Сосын сайлауға барайық, Қосановқа дауыс берейік дейтіндер. Одан кейінгі енді тағы бір үлкен топ, ол енді елбасының жолы Назарбаевтың нұрлы жол. Иә. Мұралы жаңа жолына дауыс берейік деп соған шақыратындар. Жалпы сайлауға шақырғандар, байкотқа шақырғандар және митинге шақырғандар деп бөлдік. Осының ішінде сіз өзіңізді қайсына жатқызасыз? Менің ойым ең айтып, мен Әміржанға, Әміржан бір жағынан мен туысқан інім өзі. Әні қызық айтайын жұртқа. Сайлауға шақырасыз біз, бару керек есептейсіз біз сайлауға? Жоқ. Сіз байкот, иә? Байкот. Енді бір сұрақ Тазабекке. Тазабек мырза. Сіздер бүгін бір резолюция жарияладыңыздар, иә? Иә, келешегі Париж конференциясына қатысты айтатын болсам, Париж конференциясында үш құжат қабылданды.
түсіндім, я құжат қабылданды, жақсы Париж конференцияда дегенде резолюция. Соның ішінен негізгі резолюцияларыңызды көрдім, үндеулеріңізді. Ол жерде сіздер сайлауға бару керек және Тоқаевтың қарсыласына дауыс беру керек деген, Тоқаевтан басқа адамға дауыс беру керек деген сөйлем жазыпсыз. Ол жақсы қойылған сұрақ. Міне қараңыз, жерде Париж конференциясы. Бұл сұрақ емес әлі. Бұл сұрақ емес, себебі жалпыұлттық социал-демократиялық партиясы осы соңғы съезінде ғана байкот жариялаған болатын. Дәл солай. А сіздер бір ай шамасында сіздер өзгеріп енді сайлауға шақыра бастадыңыздар. Бұл партияның бірізділігін көрсетпей, бұл Париж конференциясы жалпыұлттық социал-демократиялық ақиқат партиясынан кейін ұғым. Өйткені бұл жерде ақиқат партиясынан бөлек басқа тараптар да қатысты. Бағана Мырзанаға өткен сіздер байкот позицияларыңызды қалдыңыздар ма? Қазақстанда қоғамында белгілі бір азаматтар, шетелдегі Қазақстанның патриот азаматтары қосылды. Сол кезде ортақ бір шешім қабылданған болатын. Нақты өзіме келетін болсақ, әлбетте бұл қарарда сайлауға шақыру деп айтпас едім. Бұл жерде не де болса, қазіргі сайлау жағдайында биліктің сценарийін бұзу деп ұсынылған болатын. Бұл партияның байкот жариялауына еш кедергі жасамайды. Оның бірден бір формасының бірі партияның, кешіріңіз, қазіргі 9-шы маусымда өтетін президенттік сайлауды толық бақылауға лайық. Оны қадағалайық. Ол қалай жүзеге асырылады? Ол бақылаушылар арқылы жүзеге асырылады. Осы мәселеде ақиқат жұсыды партиясы екі қолымен бірдей қос қолдап қолдады. Яғни активті белсенді байкот формасын біз қолдадық. Сол жерде қатысқан белсенді сайлауға бару керек және Тоқаевқа қарсы дауыс беру керек деген. Ол қалай ол? Екеуі екі бөлек бір-біріне қарама-қайшы дүние емес пе? Тағы да атап өтем, осы Париж конференциясына қатысқан тараптардың белгілі бір нақты көзқарастары болды. Ол ақиқаттың нақты сайлауға қатысты позициясын басқаша болды. Ол басқа тарап, жұсыздыбыдан бөлек тараптардың барлығы осында позиция ұстанды да жалпы дауыс беруде соған сайып келді. Тіпті мен сіздерге тағы да бір құпияны ашайын, Әкежан Қажыгелдінің өзі осы позицияны бірден бір қажет деп тапты және дәлелдеп қорғауға тырысты. Яғни сол сайлауда қазіргі биліктің сценарийін бұзайық. Бағана байкоттан бас тартты. ЖСДП белсенді байкотты қолданатын болды. Нақты бақылау арқылы сайлауды қалай сіздер қолданасыздар? Олар съездің шешімі бойынша қол қойып, қарар қабылданып тұрып, сіздер сол кезде сайлауға шақыруға қазіргі сайлау сценарийіне біз мүлдем қарсымыз. Бірақ активті байкот деген соған сайып келеді. Басқа да тараптар соны айтып отыр. Бақылау арқылы біз өзіміздің мүшелерімізді сайлауға емес. Яғни біз байкотты дұрыс түсінбей жүрміз, байкотты сайлауға бармыз. Ол заңды формула, ол заңды анықтама термин ғой. Активті байкот сайлауға барамыз, оны бақылаймыз. Бақылаймыз емес. Бақылау? Сіз соңғы қарарларыңызды. Қазір жаңа сол Париж конференциясының қарары деп атау керек. Париж конференциясының қарарында сайлауға бару туралы айтылып тұр. Белгілі бір пункттер бару және дауыс беру туралы айтылып тұр. Ақиқат ЖСДП партиясының байкот туралы шешіміне сай келмейді. Бір пункті іс жүзінде қолдануымыз мүмкін, бірақ қолданбауымыз мүмкін. Қазір бұл қайшылық емес. Күн тәртібінде міне осы бір екі күннің ішінде ЖСДП партиясының саяси кеңесі өтеді. Осы мәселе тағы талқыланады. Бірақ мен сенімдімін, ақиқат ЖСДП партиясы мүшелері және оның басқарушы органының мүшелері позициясынан қайтпайды. Міне нақты сізге қазірде айта аламын, бұл мәселе өзара талқыланды. Сонда сайлауға бару керек деп отырсыңдар. Сайлауға бармау керек. Сайлауға байкот жариялаймыз. Бару керек, бақылау керек. Енді бармау керек. Жоқ, барып бақылау керек деген сөз ғой. Сайлауға дауыс беру емес, сайлауды қадағалау. Бақылауға саған кім бақылау береді? Береді. Заң беріп отыр. Қалай бақылайсың? Кез келген саяси ұйым сол жерге өзінің бақылаушысы жібере алады. Ол заңмен негізделген. Париж конференциясына фальсификация, басқа да мәселе. Жауап беремін сұрағыңа. Не жауап беремін сіздің сұрағыңызға? Фальсификацияларды, басқа да заң бұзушылықтарды тіркеп, сол жерде әшкерелеп, оны ары қарай Қазақстан сотына, тіпті әлемдік соттарға жүгіну арқылы биліктің сценарийін бұзу. 28 жылда, иә. Париж конференциясына Әбіләзов шақырдыңыздар ма? Бұл ұйымдастыру комитетінен мен өзім сұрадым бұл мәселені. Бұл мәселе бойынша ұйымдастыру комитетінің үйлестіруші Серік Мәдетбек былай жауап берді. Біз бұл Париж конференциясына нақты, конструктивті, қан жолды, қан төгісті, басқа да түбегейлі
қарсылық, наразылықты өзінің жолы деп көрмейтін конструктивті ымыралы оппозиция қозғалысы. Сонда митинг қандай болған болса? Әбіләзовқа ондай шақырту жарияланған жоқ. Өйткені Әбіләзов бүгінде біз қолымыз қалай қаламайық, оның күресу формасы басқаша. Оппозициялық формалы, күресудің формалары әртүрлі. Басқа да қазіргі Қазақстан жағдайындағы әлине дұрыс емес әділетсіз заңдарға қайшы революциялық майдан сценарийін ұсынып отыр. Ал ол бізге қазіргі уақытта сәйкес келмейді. ЖСДП ақиқат ұйымы соңына дейін, ақырына дейін, мына алдымызда келе жатқан парламенттік сайлауға дейін заңды формаларды, заңды күрес жолдарын соңына дейін сақтағанша. Заңды күрес деген қандай күрес? Алайда осы парламенттік сайлауда ЖСДП партиясы алдымыздағы парламенттік сайлауларда тағы да билік тарапынан әділетсіздік орын алып, біздің дауыстарымызды ұрлап осындай шаралар қолданатын болса, онда ЖСДП ақиқат ұйымы басқа да батыл әрекеттерге бару ғой. Ол қажет болса майданға да шақырамыз. Қажет болса майданға да шақырамыз. ЖСДП-дан бұл ЖСДП ешкім түсінген жоқ. Біздің дауысымыз деп отыр ғой. Сен парламенттік сайлау, сіз мен тыңдаңыз. Сіздер келесі сайлауға дайындалып, келесі парламенттік сайлауға дайындалып жүрсіз. Әңгіме мына сайлау туралы болып отыр. Олай емес. Барлық сайлау туралы айта береміз. Жақсы, президент сайлауы, президент сайлауы туралы әңгіме. Жақсы, сайлау туралы жауап бердім сізге. Сіздер президент сайлауына жалпыұлттық социал-демократиялық партиясы кандидат ұсынған жоқ. Шындығы ұсынды, бірақ ұсынған кандидат Ермұрат Бапиев өзі бас тартты. Солай. Бүкіл партия болып, сол партия делегаттары саны 38 адам келді. 39 делегат болды. 39 делегат болды. Қателесін, бір адам 39 делегат болды. Енді Нұр Отанда 2000 делегат болды. Енді ұмытпасам, ақжолда 400-дей болды. Жоқ, заңға қайшы емес. Мырза келгесе 40 болатын еді. Келмейді бірақ мырза келеді. Сондықтан енді сауал. Сіздер жалпыұлттық социал-демократиялық партиясы кандидат ұсынған жоқсыздар, бірақ сіздер байкотқа қатысып және сайлауды бақыламақсыздар, иә? Бақылаймыз. Қадағалаймыз. Қадағалайсыздар. Енді сіздер жоспарларыңыз бойынша қанша сайлау учаскесін не бақылаушы жібермек ойларыңыз бар? Ал әлбетте бүгін санын ғана айтыңызшы. Бүгін нақты жұмыс мүмкін болмас. Оның санын нақты айта алмаймын. Қанша пайызын? Бұл жұмыс қанша пайызын? Әрбір сайлау учаскесіне саяси партия. 10 сайлау учаскесі бар. Қанша пайызын? Саяси партия тіпті соңғы күнге дейін сол бақылаушылардың тізімін түзіп ұсынуға құқығы бар. Сондықтан біз соңғы күнге дейін біз өзіміздің бақылаушылардың қанша жоспар деген болады ғой. Сізді нақтылаймыз да, жоқ, айта алмаймын. Шамамен қанша жартысын? Қазіргі жағдайда оппозиция бұған қатысты нақты жоспарлар жасай алмайды. Өйткені қазір оппозиция қиын жағдайда. Мүмкіндігінше, мәселен, Алматы қаласы алатын болсақ, 630 учаскенің жоқ дегенде жартысын қамтуға тырысамыз. Астана қаласы болатын болса, сол цифрлар сіздерге айта аламын. Мәселен, 10 күннен кейін бізге нақты цифр бере аламын. 315, иә? Сіздердің партияларыңыздың съезіне 40-қа жетпейтін 39 адам келді. Сіздер қалай жаңағы 10 мың учаскені, тіпті өзіңіз айтып отырған жаңағы 630 учаскені жартысы дедіңіз, 315 учаскені екі адамнан бақылаған кезде сіздер кемін 700 адам болу керек. Белгілі бір саяси құрылтайының съезінің делегаттарының саны ол партияның қуатын мен мүмкіндіктерін көрсеткіші емес. Съез деген ол түрлі аумақтарға делегаттар келеді. Мәселен, Атырау облысынан 2 делегат келген болатын. Атырау облысында жергілікті жиын өткізілген болатын. Сол жергілікті партияның мүшелері қатысып өзінің көзқарасын көрсетті. Бұл мүлдем бір-біріне сәйкес келмейтін дүниелер. Ал біздің яғни Алматыда енді қазір өзіңіз айттыңыз, Алматыда кемінде 630-дың 315-ін жартысын жабамыз дедіңіз. Жақсы. Иә, ондай мүшелеріміз бар, мүмкіндіктеріміз де бар. Мырза, сізге сауал. Осы Қазақстандағы оппозицияның
біріккен кезеңі, бір өте күшті қуатты болған кезеңі қашан? Қай уақытта күшті қуатты? Әлде үнем осында жаңа өзіңіздің қуатты болған кезеңін көрдім. Оппозицияның қуатты болған кезеңін көрдім. Кеше анау баяғыда мына таң деген телеарна болды ғой, білесің. Мына Жақиянов, Әбіләзіп, Төлен Тоқтасын, ДВК, ДВК алғаш құрылған кез. Сол кезде ең қуатты оппозиция болды, 2001 жылдары. Қайтын айтын, Әбіләзіп, Төлен, кім жа, Ғалымжан Жақиянов, Төлен Тоқтасын, мына Жүкеев те болды солардың құрамында. Алтынбек Марқұм, Алтынбек Сәрсенбай. Жоқ, Алтынбек Сәрсенбай. Алтынбек кейін келіп қосылды ғой, кейін Ресейден посольстводан келіп қосылды ғой. Міне, сол кезде ТТ-ға қосылған жоқ, Ақжолға қосылды. Ал кейін Ақжолға қосылды. Сол кезде нағыз мықты болды апа. Мына даже телекті, таң деген телеарна бірінші ай жұмыс істеді. Халықтың көзі ашылды ғой, саяси санасы ашылды ғой, телеарнадан барды да сол кезде келді да телеарнаның ана фишкаларын атқылады, иттің басын кесіп іліп кетті, неше түрлі істер. Оларды біріктірген қандай фактор еді? Біріктірген мен ойлаймын сол Жақияновтың, Әбіләзіптердің халыққа, елге деген жанашырлығы деп ойлаймын. Шын таза. Сол кезде мына Тоқаев бұларды мазақ қылды ғой. Егер бұлар кетпесе, кімді киндер сюрприздер деп атамыз. Киндер сюрприздер кетпесе мен кетемін деді. Тағы бірнәрсе, сол таратуға ең күш салған, сол оппозицияны таратуға күш салған мына Тоқаев болатын мінекей. Оны енді қазір халықтың оны келіп біз сөйтіп отырмыз. Жақсы, онда қарапайым алматылықтардың пікірі бар еді. Соны көріп алайықшы. Иә. Сіз бе? Ондай жоқ деп ойлаймын. Енді ол әлгі қашып пісіп жүргендер оппозициямыз деп жүр. Қалғандарына кім? Ол қалған партиялардан былай оппозиция деп ойламаймын. Оппозиция біріккен жоқ қой. Біріктіретін қандай фактор бар? Біріктіретін халықтың өзінің бірлігі, татулығы. Халық ар жаққа тарса қалай бірігеді? Ешкімге бірікпейді. Политикадан аулақпын. Жоқ. Бірігу қажет па? Қандай фактор біріктіруі мүмкін? Білмедім. Менің ойымша біздің мемлекетте оппозицияның күші мықты емес. Менің ойымша. Мықты болу үшін не керек? Мықты болу үшін өзге елдерден тәжірибе жинақтау керек сияқты. Факторлар жоқ енді. Проблема көп, бірақ факторы. Бірігу мүмкін ба? Біріге ала ма жалпы? Біріге алмайды. Неге? Өйткені үкімет біріктірген іздейді оны. Бөлек-бөлек. А оны біріктіретін қандай фактор бар? Социалдік жағдай біріктіретін. Жаңа алматылық бір азамат ең соңғы сөзінде социальный жағдай деді, әлеуметтік жағдай деді. Әлеуметтік. Қазір біз көріп отырмыз, Қазақстанда әлеуметтік жағдайға байланысты үкімет үйінің алдына барып жатқан, Ақордаға барып жатқан, әкімдіктерінің алдына барып жатқан қаншама көп балалы әйелдер, мүгедек баласы бар адамдар, әр түрлі жоқ жітік мұқтаж жандар қазір әр күн сайын шығып жатыр. Жаңа Тазабек мырза айтты, біз әрбір митингінің ішінде жүрміз дедіңіз. Енді кешіріңіз, біз барлық осындай барлық наразылық шарасының ішінде біздің Азаттық радиосы тікелей эфир жүргізеді. Бірақ біз әзірге сол наразылық шараларын, соңғы наразылық шараларының ішінен жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясының өкілдерін, олардың мәлімдемелерін кездестіре қойған жоқ. Мен де көрген жоқ. Бәлкім біз көрінбейтін жерде сіздер басқа жерде жүрдіңіздер ме? Білмеймін, бірақ біздің бірнеше түсіру тобы сол жерден тікелей эфирде хабар таратады. Ешкімге алалау жасамайды, барлығына микрофонына сөйлейді. Сөзіңізді бөлейін, кішкентай. Бір сұрақ. Енді сол осы жағдайға байланысты сотталып жатқан, қамалып жатқан, айыппұл алып жатқан қаншама азаматтар бар? Сіздер дәл қазір Ақиқат жалпыұлттық социал-демократиялық партиясы қанша белсендінің сотына қатысып жатырсыздар, оларға қанша адвокат жалдап беріңіздер, қанша қаражат шығардыңыздар? Егер құпия болмаса осыны айтып беріңізші, қысқаша. Ешқандай құпия жоқ. Мен сізге айтайын, сонау 2016 жылы, соңғы 3 жылды алып қалатын болсақ, 16 жылы жер митингілерінен кейін осы наразылықтар, наразы топтар, санкциясыз үлкен жиындар, билікке деген наразылығын білдірген топтар жиындар күшейе түсті, митингілер. Ол әлбетте одан біз шет қарғалатын жоқ, біз сол 16 жылғы жер митингін алып қалатын болсақ, Алматы қаласы бойынша 300-ден артық біздің партия мүшелері сөйде ұсталған болады. Менің өзім бір күн 16 жыл тұрғызып, иә. Одан кейінгі де көптеген жиынмен митингілер өткізіліп жатыр. Шағын деңгейде болды. Бірақ мынау соңғы уақытта біз байқап отырмыз, мына 1 мамырда бүкіл қоғам, оның ішінде біз де кінәмізді мойындаймыз. Нақты мониторинг жасай алмадық та, сондықтан халықтың үлкен
үлкен көлемде көп санды болып наразылығын білдіріп батыл сонда тіпті саяси талаптармен шыққан бейқам болып қалдық. Бірақ біздің ол жерде мониторинг топтарымыз болып барлық жиындарда жүр. Біздігі бағалау, зерттеу. Қазіргі уақытта партияның ішінде жаңару үдерісі жүріп келе жатыр. Бұрындары партияның ішінде Мырзан, ақсақал секілді көп деген бізде үлкен кісілер болды. Олар көбінесе консервативті көзқарасты болды. Қазір жаңа толқын, қазір жастар келіп жатыр. Қазір мына Париж конференциясына қарайтын болсаңыз, көптеген партия атынан өкі жастар болды, 40 жасқа толмаған азаматтар болды. Олар қазіргі кезеңнен бастап партияның бағытын батыл қадамдарға бұрып жатыр. Оның ішінде де біз енді партия тек қана мониторинг жасап, сыртынан қарап қана отырмай, осы митингтердің ұйымдастырушысы болуымыз керек біз. Осы митингтердің басқасында жүруіміз керек. Оның дұрыс айтасыз, салдарында оның нәтижесінде өкінішке орай заңмен қудаланып жатқан азаматтардың құқықтарын қорғау мәселесіне бет бұруымыз керек біз. Қорғап жатырсыздар ма? Және қанша адамды қорғап жатырсыздар? Қанша адвокат отырсыздар? Қанша адамның айыппұлын төлеп бірінші мамыр, тоғызыншы мамырда қатысқан Қазақстан азаматтарының сот процесінде тағы да айтам, партия мониторинг топтар қатысып жатыр. Өзім де бірнеше партияларға барып қатысып көрдім. Біз енді бағалап жатырмыз. Әзірше біз оларды нақты қорғау, оларды құқықтық қорғау және қаржылық қолдау бойынша жұмысты бастай алған жоқпыз. Енді мүмкіндіктеріміз жауабыңыз ғана керек. Енді мүмкіндіктеріміз алдымызда пайда болды. Осы іске бет бұрамыз. Яғни дәл қазір ақиқат жалпылық социал-демократиялық партиясы қамалған, айыппұл алған, сотты болған адамдардың ісімен нақты құқықтық тұрғыда, қаржылық тұрғыда айналысып жатқан жоқ. Дұрыс па? Ма, мүмкіндігіміз жоқ болды. Иә, жақсы. Ал енді айтамын. Мырза, жоқ енді ол жоқ болса, оған ешкім кінәлі емес. Мырза, сізге бір сұрақ. Жалпы осы оппозиция деген бізде қалай құрылады? Осы идеяға құрыла ма Қазақстанда? Әлде бір тұлғаның төңірегінде құрыла ма? Осы мына дұрыс айтасыз. Бізде соның екеуі де бар. Идеяға құрылатындар бар. Идея құрылатын. Бар ма? Идея құрылатын бар. Идея құрылатындар. Қандай идея? Идея құрылатындар, бірақ ол шығармайды. Мысалы, мен кеше сол Рахиянтар бастаған ДВК бар ғой. Соны өз басым идея құрылған деп есептейді. Ал енді жеке тұлғаға құрылған, мысалы, жеке тұлғаға. Ол қайсысы мысалы? Мысалы, кеше Қажыгелдінің төңірегіне жиналғандарды жеке тұлғаға, оның ішінде биліктің араласы бар деп ойлаймын. Қажыгелдінің сол жеке тұлға деп ойлаймын өзім. Айтпақшы, Бергей Рысқалиев деген Қазақстанда үлкен ауыр айыптар, жемқорлық айыптар тағылған бұрынғы Атырау әкімі. Әкім, иә. Ол кісі де көрінді Париж конференциясында. Белсенді қатысушысы болды. Иә, жарайды. Өте белсенді қатысушысы болды деп олады. Жалпы Париж конференциясы және оған барған белсенділер үшін мұндай бұрын жемқорлық айыбы тағылған азаматтармен бір үстелде отыру қаншалықты репутациялық тұрғыда дұрыс деп есептейсіз? Ешқандай айып емес. Мен сізге айтайын, қазіргі билік жүйесіне, оның сот жүйесіне халық арасында сенім жоқ. Бізде де сенім жоқ. Көп деген қазіргі билікке қарсы шыққан, биліктің ішінде жүріп, өзіне оны әшкерелеуге тырысқан, оның саяси позициясының алшақтығын көрсеткен, оны әділетсіздіктің жүргізуші деп айыптаған азаматтарды стандартты дежурный статьялармен, яғни оларды жемқорлықта басқа да бір статьямен, бір бағытпен айыптайтын білеміз. Көптеген шетелге кеткен біздің Қазақстан азаматтары көбісі, мен сенім түрде айта аламын, ол патриоттар. Менің өзім зерттеуім бойынша, Бергей Рысқалиевтің процесі. Онда Әбіләсовті шақырмадыңыздар. Бірге, оның жұмыс формасы бізге сәйкес келмейді. Оның саяси көзқарасын мен бағана жауап берген болатынмын. Мен сізге тағы да жауап бере аламын ол мәселе бойынша. Ал енді нақ Бірге Рысқалиевке келетін болсақ, оның процесі бір жақты болды менің ойымша. Ол бір нақты әділетті тергеуге сәйкес болған жоқ. Мен өзім бұл мәселені жеке басым зерттеп көрдім, куәгерлермен сөйлестім, нақты цифрлармен. Бірге Рысқалиевтің көзіне қарап та осыларды сұрап, құжаттарын талап еттім. Ол кісі маған көрсетті. Менің ойымша, Бірге Рысқалиев қазіргі режимнің кезекті құрбандарының бірі. Бірақ ол, мен сенімдім, ол ұлтжанды азамат, ол мемлекетшіл азамат. Сондықтан дағы ол барып бұғып қалып, айдаладан елде не болсаң о бол, бірің қантөгіс болыңдар, бірің мінберге шығыңдар деген жоқ. Ол тікелей өзі араласып, ашық түрде өзінің позициясын білдірді. Және Қазақстан оппозициясының қозғалысына қосылатын туралы жариялады. Бүгіннен бастап ол Қазақстан оппозициясының мүшесі. Жақсы. Белгілі, дұрыс. Мырза, біздің елде, Қазақстанда, жалпы осы оппозицияға өту деген процесс, қандай да бір тұлғаның оппозицияға өту процесі, көбіне бірінші оның үстінен іс қозғалып, оның шетелге қашып кетуінен басталатыны неліктен?
неге ол мысалы көптеген тұлғалар әкім болып жүрген кезде үлкен қызметте билікте тұрған кезінде ашық позициясын айтып демократияны қорғап енді мысалы кешегі Алтынбек Сәрсенбайұлы сияқты бір құрбандықтарға барып кетпейді. Көбінің үстіне жемқорлықсыз қозғалады, одан кейін олар адам құқығын қорғаушы демократияның жанашыры болып шығады. Билікте жүргенде оппозицияға кірмейтін себебі біздің жүйе, біздің мемлекет өзі жемқорлыққа, жаңағы алаяқтыққа, сондай құрылған әбден тонаушылыққа, ұрғарлыққа мысалы бізді көңіліне келсе де айтайын, әкім болып қызметке барған адам ол өзіне не бизнеске келдім деп ойлайды көпшілігі. Сосын ол бір екіншіден біздің биліктегілер басшылыққа кімді қояды? Өзін әбден ана былғайды, ұрлыққа араластырады, жемқорлыққа араластырады, қылмысқа араластырады, сөйтеді де сондай адамды өсіреді де ол адам ертең биліктің осынан шыға алмайды, тырп ете алмайды. Ол оппозицияға қалай барады ол? Сондықтан ал оппозицияға шыққандар болды, жаңа қайталап айтайын, кезінде түрмеге түспей ақ шетелге қашпай ақ жақияндықтар, әбләзовтар құрды ғой. Билікте жүріп олар саяси ұйым құруға кетті. Иә, билікте жүріп ақ саяси ұйым құрды, оппозиция болды. Ал басқа бұны кез келген әкімді бір алып қараңыз, олардың бәрі әбден былыққа батырған, жемқор, бәрінің үстінен іс қозғалып жатыр. Бұл және бір қызығы, жемқорлықпенен ұрлыққа алып қосылып жатқан барлығы да нұротандықтар. Ол қалай? Міне, значит, сол. Жақсы. Бәлкім мырза, жалпы оппозиция арасында бірліктің бәрі бірге болу керек дейтін позицияның өзі дұрыс емес шығар. Олар әртүрлі болу керек. Енді кезінде мына радикал оппозиция болады. Кезінде большевиктер, меньшевиктер, эсерлер болып бөлінді ғой өзі. Бұл заңды нәрсе ғой кезінде. Әркім көзқарасы әртүрлі болады. Бірақ менің ойымша осы, бірақ қолдан келгенше мына бағаны қайталап айттым. Мен бір тілегім шетелде жүрген Қажыгелдинің болсын, Әбләзовтің болсын, Бергейдің болсын, енді басқалар болсын, азаматтар болсын, солардың бәрі бас бірігіп қайткенде уақытша болса да программа максимум, Ленин айтты ғой, программа минимум, программа максимум құрды ғой. Біз әуелі программа минимумды құрып алып бәріміз бірге іші, артынан көреміз әуелі мына билікті, мына ауыртпалықтан құтылайықшы мына биліктен деп бәрі біріксе деп ойлаймын. Енді Париж конференциясын айтып отырғанда осы Париж конференциясына неге соны шақырып тыңдап отыр, тыңдай бұл өз өзі қасы Париж конференциясына неге шақырып Әбләзов неге шақырмайды мысалы, неге шақырмай қалды? Шақырған ол күйіліп жүр, айтады қаражат жігіттер, қаражаты бар жігіт. Дәйектеңізші, бізге шақыруымыз керек бізді. Түрмеде отырса отырды, Оны жазған... Бұл бізге дұрыс емес шығар. Иә, оның кезінде президент болып отқан Тоқаев соларды қудалаған арас, енді шақырмай, уақытша болса да бірігейікші, уақытша болса артынан көре жатармыз, мына билікті кетірейікші деуіне болады ғой. Өйтіп отқан жоқ, өйткені менің ойымша, мысалы ол мен жаңа қайталап айтамын, Қажыгелдінің ол бір өз билікте болған адам кезінде, енді ол Әбләзов сап түрмеде отырған жоқ, ол оның көзқарасы бір. Сонымен сіздің ойыңыз, тұжырымыңыз қандай сонда мысалы? Неліктен шақырмады өзіңіздің ойыңызды айтыңызшы? Әбләзовті ма? Иә. Менің өзім тікелей ойым, осы мына жаңа кеше кімдер Қажыгелдіндер билікпен тікелей байланысы бар адамдар. Тікелей. Мысалы Әміржан Қосанов, иә, Әміржан Қосановты айта кетейін. Ол өзін неге өтпейтінін біледі, президентке өтпейтінін біледі. Сосын ертең ол кандидаттыққа түскеннен кейін билік, о мінекей оппозицияны да қатыстырдық, әділ сайлау өтті деп ертең ұрандататынын біледі. Соны біле тұра ол сайлауға түсті, түспей ақ қою керек еді ғой. Нағыз оппозиция мен өте алмайтынымды білемін деу керек еді. Соны қазір халық екі жарылып жатыр, түсінбейді. Кімді Әміржанды оппозиция деп ойлайды? Мысалы мен өз басым Әміржанды оппозиция деп ойламаймын. Жақсы. Тазабек мырза, онда уақытымызда біршама болып қалыпты, қазір 40 минут өтті. Соңғы бір тұжырымды, бір ауыз пікіріңіз ғана қажет. Сонымен Қазақстандағы оппозицияны біріктіре алатын, топтастыра алатын ол қандай күш? Не біріктіре алады қазір? Қалай біріктіруге болады? Біріншіден бағана мырзаға қойған сұрағыңызға қысқа ғана жауап берейін. Қазақстанда оппозиция қозғалыстар түрлі принципті белгілі бір келіспеушіліктеріне қарамастан, сіз маған қазір сендірдіңіз. Бәлігінің түрін түсіне қарамай, бәлік оппозициялық бағыттағы азаматтардың бәрін біреуі қажет екен. Қазір мен сізге соңыңызға, қазір бір минуттың ішінде сіз маған соны көндірдіңіз. Мен де өзімнің әріптестеріме, өзімнің оппозиция қозғаған азаматтарға өстіп үгіттеймін. Ол қажет, ол бір мәселе. Екіншіден оны қалай жүзеге асырамыз? Түрлі
оппозициялық қозғалыстар түрлі деңгейде, олардың қаржылық мүмкіндіктері, олардың ресурстары, олардың адам саны әртүрлі, билікпен күресу формалары да әртүрлі екен. Сондықтан бұл жерде нақты бір ішінен шығатын лидерді қарамастан, белгілі бір бастықты қойып-қойып, ол мынау біздің төрағамыз, біз бұны көсеміз деместен, басқа формаға көшсе, ол формаларды біз көрдік, е? Ол бұл жүрме ойнамаған екен. Яғни оппозиция қозғалыс тең төрағалық ретінде, тең құқықты принциптер негізінде белгілі бір коалиция одақтасу керек. Бұл пісіп жетіліп келе жатыр. Кешегі де Париж конференциясы осының бастамасы. Мен ойлаймын, келесі Париж конференциясында мырза, мен сіздің ұсынысыңыз мен толық қабылдаймын. Мен толық та өзімнің партияластарымды да тіпті қажыгелдінге де басқа да азаматтарға мен нақты ұсыныспен шығамын. Түр-түрсіне қарамай, осы Қазақстанның болашағы деп жүрген патриоттардың бәрін басым қосайын. Яғни сіздерге дейін де, жаңа Париж конференциясына дейін де дәл осы сіздерге сияқты сол жиын өткізіп, Киевке бар жиын өткізіп келген бір топ болды. Олар қазір құрылтай шақырып жатыр. Яғни кез келген шақыруға, кез келген дөңгелек үстелге барасыздар, солай ма? Кешегі дұрыс айтасыз. Бірінші маусымда өткізілетін біздің пікіріміз, ниетіміз бір азаматтар көтеріп отырған құрылтайға біз өкіліміз жіберетінімізді шешіп қойдық. Өкіл жібересіздер ме? Партияның төралқа мүшесі Айдар Әлібаев сол жерге барып Нұр Сұлтан қаласында. Одан бөлек басқа да партия мүшелері сол жиынға қатысады. Біз Айдар Әлібаевтің жолын іздеп жатырмыз. Сізге сауал, дәл осы сауал. Мырза, сонымен сіздің ойыңызша, жазушы ретінде, журналист ретінде, осы қоғам танушы ретінде, осы оппозицияны біріктіре алатын қандай күш, қайтсе бірігеді бұлар? Оппозиция қайтсе бірігеді? Сіз енді бір сырт адам шығарсыз бәлкім. Оппозиция қайтсе бірігеді? Бұлардың бәрінде Қажыгелдіні болсын, Әбіләзі болсын, Бергейі болсын, бұлардың бәрінде ау, мына еліміз не болып кетті, Қазақстанымыз не болды, бұл елдің басты ең басты иесі қазақ халқы тілінен айырылды, діні бөлшектенді, жерінен айырылды, мына 30 жылдың ішінде байлығынан айырылды, салт-дәстүрінен айырылды Қазақстанымыз. Бәріміз осы әйтеуір бір нәрсе қылып, бұл жерде үлкен саналылық, үлкен азаматтық позиция керек. Қажыгелдініңе де, Әбіләзіңе де бәріміз жаңа айтып отырмыз. Қайталап айтайын, бәріміз айту мына биліктен кетіріп Қазақстанымыз аман есен сақтап қалу үшін ары қарай көрерміз енді. Бірігейік деген сондай бір үлкен азаматтық саналылық керек. Жақсы, түсінікті. Қадірлі көрермен, біз бүгін енді сайлау алдында Қазақстандағы оппозиция біріге ала ма деген сұрақ түрінде хабарымызды ортаға қойып талқыладық. Енді қалай шыққанын өздеріңіз бағалаңыздар. Бүгін біздің хабарымызға Ақиқат жалпыұлттық социал-демократиялық партиясы төрағасының орынбасары Тазабек Сәмбетбай мырза және журналист жазушы Мырзан Кенжебай мырза қатысты. Келесі кездескенше рахмет сіздерге. Рахмет. Азаттық хабарларын қалта телефоныңыздан оңай оқу үшін қосымшамызды жаңартып қойдық. Әуел өзіңізге ыңғайлы тілді таңдап алыңыз. Қазақ тілін таңдаған соң сол жаңа қосымшамыздан Қазақстандағы және әлемдегі маңызды жаңалықтарды оқуға болады. Күннің басты тақырыптарын қамтитын видео репортаждар мен фотогалереялар осында. Қандай да бір маңызды я қызықты оқиғаға куә болсаңыз,